Сәлем, құрметті оқушылар, сіздермен бүгін 4-ші сыныптың 108-ші сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы пайыздар, пысықтау. Бірінші есеп, ауа мен топырақтың негізгі ластану көздерін ата. Мәліметтерді пайдаланып, бағаналық диаграмма құр. Ауаның негізгі ластану көздері және топырақтың ластану көздері бар. Ауаның ластануына зиянды қалдықтардың 15% кіреді. Яғни бұл зауыттардың түтіні деген сияқты қалдықтар. Енді көліктің түтіндері бұл ауаны 32%-ға ластайды екен. Енді топырақтың ластануына байланысты. Тамақтың қалдықтары 13%-ді қамтитын болса, ауыр металдардың қалдықтары 15%-ді қамтиды. Келесі, кен өндіру 22%-ді қамтыса, пластиктердің қалдықтары 40%-ді қамтиды. Яғни бұлар топырақты ластайды екен. Келесі екінші есеп, есепте 5500 километрдің, 1200 литрдің, 900 грамның 1%-ын, 5%-ын және 15%-ын табу керекпіз. 5500-дің 1%-ын табу үшін 100-ге бөліп 1-ге көбейтеміз. Сонда 55 километр шығады. Енді 5%-ын табу керек. 100-ге бөліп 5-ге көбейтеміз. Сонда 275 километр болады. 15%-ын табу үшін 100-ге бөліп 15-ге көбейтемін. Сонда 825 километр болады. Енді 1200 литрдің 1%-ын табу керек. 100-ге бөліп 1-ге көбейтемін. Сонда 12 литр болады. 5%-ын табу үшін 100-ге бөліп 5-ге көбейтемін. Сонда 60 литр болады. 15%-ын табу үшін 100-ге бөліп 15-ге көбейтемін. Сонда 180 литр болады. Енді 900 грамның 1%-ын табу керек. 100-ге бөліп 1-ге көбейтемін. 9 грамм болады. 5%-ын табу үшін 100-ге бөліп 5-ге көбейтемін. 45 грамм болады. 15%-ын табу үшін 100-ге бөліп 15-ге көбейтемін. 135 грамм болады. Келесі үшінші есеп, тапсырманы орында экологиялық таза көкеністер өсіру, экологиялық мәселелерді шешудің бір құралы. Әр қаптың массасы 1 центнердің қандай бөлігін құрайды? Пайыз түрінде жаз. 1 центнерде 100 килограмм болады. Сонда 100 килограмм дегеніміз 100% боп тұрем. Енді бізге берілген салмақтар 48 килограмм, бұл 100%-ға жетпейді. Сонда 48 бөлінген 100 болады да, бұл 1 центнердің 48%-ын қамтиды. Ал 35 килограмм дегеніміз 1 центнердің 35%-ын қамтиды. 25 килограмм дегеніміз 1 центнердің 25%-ын қамтиды. 28 килограмм дегеніміз 1 центнердің 28%-ын қамтиды. 19 килограмм дегеніміз 1 центнердің 19%-ын қамтиды екен. Келесі төртінші есеп, есепті шығар. Екі солдатты бір уақытта А пунктінен бір бағытта жолға шықты. Біріншісі 24 км сағат, ал екіншісі 29 км сағат жылдамдықпен жүрді. Екі сағаттан кейін екеуінің ара қашықтығы қанша болады? Екеуі бір уақытта шықса да, олардың біреуінің жылдамдығы көбірек болғандықтан ол озып кетеді. Ал жылдамдығы азы қалып қалады. Сонда екі сағаттан кейін олардың ара қашықтығы қандай болады? Ең алдымен V қашықтау жылдамдығын табамыз. Бұл дегеніміз V2-ден V1-ді азайту деген сөз. Сонда екеуінің айырмашылығын анықтаймыз. V қашықтауды табу үшін орнына қояйық. V2 29 км сағат, V1 24 км сағат. Сонда 5 км сағат болады. Енді ара қашықтығын табу керек, ол үшін S-ны табамыз. Сонда Т көбейту В болады. Т бізде 2 сағат, В 5 км сағат. 2-ге 5 көбейтемін, 10 км болады. Сонда 2 сағаттан кейін олардың ара қашықтығы 10 км болады екен. Келесі 5-ші есеп, есепте және тексер. Бағанды түрде шығарамыз. Бұл жерде 23 миллион 796 берілген. Одан азайтамыз. 6 миллион 45 986-ны.
6-дан 6-ны азайтамын, 0 болады. 9-дан 8-ді аламын, 1 болады. 7-ден 9-ды аламайын, 1 қарыз сұраймын. 17-ден 9-ды аламын, 8 қалады. Және нәрде 9 қалды, 9-дан 5-ді аламын, 4 қалады. 9 қалады тағы да, 9-дан 4-ді аламын, 5 қалады. Және тағы 9 қалады, 9-дан 0-ды аламын, 9 қалады. Мына жерде 1 қарыз сұраймын, 2 қалады. Ол жетпейді, 1 қарыз тағы сұраймын. 12-ден 6-ны аламын, 6 қалады. Және 1 қалады. Сонда 16 954 810. Енді тексереміз. Осы 16 954 810-ға қосамын 6 045 986-ны. 0-ге 6-ны қосам, 6 болады. 1-ге 8-ді қосам, 9 болады. 8-ге 9-ды қосам, 17 болады. 1 ойға кетеді. 4-ке 5-ді қосамын, 9, ойдағымен 10 болады. Тағы 1 ойға кетеді. 5-ке 4-ді қосам, 9, ойдағымен 10 болады. Тағы 1 ойға кетеді. 9 және ойдағымен тағы да 10 болады да 1 ойға кетеді. 6-ға 6-ны қосамын, 12, ойдағымен 13 болады. Сонда тағы 1 ойға кетеді. 1 және ойдағымен 2. Сонда бастапқы 23 796 шықты. Келесі 560 089 006-дан 976 098-ді азайтамыз. 560 089 006, одан азайтамыз 976 098-ді. Алтыдан сегізді азайтамай бір қарыз сұраймын. 16-дан 8-ді аламын, 8 қалады. Мына жерде 9 қалды. 9-дан 9-ды аламын, 0 қалады. Және де бір қарыз сұрағаным үшін 9 қалды. 9-дан 0-ды аламын, 9 қалады. Енді мына жерде бір қарыз сұрадым, 8 қалды. 8-ден 6-ны аламын, 2 қалады. 8-ден 7-ні аламын, 1 қалады. Мына жерден тағы бір қарыз сұраймын. 10-дан 9 аламын, 1 қалады. 9 қалды. Ол 9 мынаяқтан қарыз сұралады, 9-ың өзі түседі де 5 қалады, және 5 қалады. Сонда 559 112 908 болады. Бұның жауабын жазып қояйық, қазір тексереміз. Тексеру үшін оған қосамыз 976 098-ді. Бастапқы сан шығуы керек. 8-ге 8-ді қоссам 16 болады, 1 ойға кетеді. 0-ге 9-ды қоссам 9, ойдағымен 10 болады да 1 ойға кетеді. 9-ға 0-ды қоссам 9, ойдағымен 10 болады да тағы 1 ойға кетеді. 2-ге 6-ны қоссам 8, ойдағымен 9 болады. 7-ге 1-ді қоссам 8 болады. 1-ге 9-ды қоссам 10 болады да 1 ойға кетеді. 9 ойдағымен 10 болады. Және ойда тағы біреу бар, 5, ойда 6 болады. Сонда нәтижедегі 5 түседі. Сонда бастапқы 560 089 006 шықты. Келесі 246 482-ні 982-ге бөлемін. 246 482-ні бөлемін 982-ге. 2464-ден қайырамын да 2-ден берем. Сонда 1964 болады. Оны азайтамын, 500 қалады. Және жоғарыдағы 8-ді түсіремін, сонда 5008 болады да 5-тен берем. 982-ні 5-ке көбейтемін, 4910 болады. Оны азайтамын. Азайтатын болсам, 98 қалады да жоғарыдағы 2-ні түсірем. 982-нің өзі шықты, сонда 1-тен беремін де азайтамын, 982 болады. Азайтсам 0 болады. Сонда есептің жауабы 251 болады. Енді 251-ге көбейтемін 982-ні. 1-ге 2-ні көбейтемін, 2 болады. 5-ке 2-ні көбейтемін, 10 болады. 1 ойға кетеді. 2-ге 2-ні көбейтемін, 4, ойдағымен 5 болады. Енді 8-ге көбейтемін. 1-ге 8-ді көбейтемін, 8 болады. 5-ке 8-ді көбейтемін, 40 болады. Және 4 ойға кетеді. Мына жерде 2-ге 8-ді көбейтемін, 16, ойдағымен 20 болады. Енді 9-ға көбейтемін, 1-ді 9-ға көбейтемін, 9 болады. 5-ді 9-ға көбейтемін, 45 болады. 4 ойға кетеді. 2-ге 9-ды көбейтемін, 18, ойдағымен 22 болады. Енді осы үшеуін қосамыз.
Сонда 2-нің өзі түседі, 8-дің өзі түседі, 9-ға 5-ті қоссам 14 болады, 1 ойға кетеді, 5 ойдағымен 6 және 4, 2 бастапқы жауап шықты. Келесі 4.160.511-ді 691-ге бөлеміз. Бұл жерде 4160-тан қайрамында 6-дан берем. 691-ді 6-ға көбейтсем 4146 шығады. Оны азайтамын. Азайтатын болсам 14 қалады. Және жоғарыдағы 5-ті түсірем, 145 жетпей қалады. Сол үшін 0-ден беремін де тағы да 1-ді түсірем. 1451 болады. 2-ден берем. 691-ді 2-ге көбейтсем 1382 болады. 1382-ні 1451-ден азайтып жіберем. Сонда 69 қалады. Жоғарыдағы 1-ді түсірем. 691 болу үшін тағы 1-ден берем. Сонда 691-ден 691-ді азайтамын. 0 қалады. Тең есептің жауабы 6021 болады. Енді тексереміз. 6021-ді көбейтемін 691-ге. Енді 1-ге 1-ді көбейтемін. 1 болады. 2-ге 1-ді көбейтем, 2 болады. 0-ге 1-ді көбейтем, 1 болады. 0 болады. Және 6-ға 1-ді көбейтем, 6 болады. Енді 9-ға көбейтем. 1-ге 9-ды көбейтем, 9 болады. 2-ге 9-ды көбейтем, 18 болады. 1 ойға кетеді. 0-ге 9-ды көбейтем, 0, ойдағымен 1. 6-ға 9-ды көбейтемін, 54 болады. Енді 6-ға көбейтемін. 1-ге 6-ны көбейтем, 6. 2-ге 6-ны көбейтем, 12. 1 ойға кетеді. 0-ге 6-ны көбейтем, 0, ойдағымен 1 болады. 6-ға 6-ны көбейтем, 36 болады. Енді барлығын қосамыз. Сонда 1-дің өзі түседі. 9-ға 2-ны қоссам, 11 болады. 1 ойға кетеді. Және 8-ге 6-ны қоссам, 14, ойдағымен 15 болады. 1 тағы да ойға кетеді. 6-ға 1-ді қоссам, 7. 7-ге 2-ні қоссамын, 9. 9-ға 1-ді ойдағынып беремін. Сонда 10 болады. Тағы 1 ойға кетеді. Және де 4-ке 1-ді қоссамын, 5. Ойдағымен 6 болады. 6-ға 5-ті қоссамын, 11 болады. 1 ойға кетеді. 3 және ойдағымен 4. Сонда 4.160.511 қайтадан шықты. Келесі 640.584-ді 984-ке бөлемін. 640.584-ді бөлемін 984-ке. 6405-тен қайрамында 6-дан беремін. 984-ті 6-ға көбейтсем 5904 болады. 6405-тен азайтамын. Сонда 504 қалады. Жоғарыдағы 8-ді түсірем, 5018 болды. 5-тен берем. 984-ті 5-ке көбейтсем 4920 болады. Оны азайтамын. Азайтатын болсам 98 қалады. Және жоғарыдағы 4-ті түсірем, 1-ден берем. Сонда 984 болады. Азайтсам 0 болады. Сонда есептің жауабы 651 болады. Енді тексереміз. 651-ге 984-ті көбейтемін. 1-ге 4-ті көбейтемін, 4. 5-ке 4-ті көбейтемін, 20. 2 ойға кетеді. 6-ға 4-ті көбейтемін, 24. Ойдағымен 26 болады. Енді 1-ге 8-ті көбейтем, 8. 5-ке 8-ті көбейтем, 40. 4 ойда. 6-ға 8-ті көбейтемін, 8 жердегі 6-ым 48. Оған 4-ті қосамын, сонда 52 болады. Енді 9-ға көбейтем, 1-ді 9-ға көбейтем, 9 болады. 5-ді 9-ға көбейтем, 45 болады. 4 ойға кетеді. 6-ға 9-ды көбейтемін, 6 жердегі 9-ым 54, оған 4-ті қосамын, 58 болады. Енді қосамыз. 4-тің өзі түседі, 8-дің өзі түседі. 6-ға 9-ды қосам, 15 болады. 1 ойға кетеді. 2-ге 2-ні қосам, 4. Оған 5-ті қосамын, 9. Ойдағымен 10 болады да 1 ойға кетеді. 8-ге 5-ті қосам, 13. Ойдағымен 14 болады. 1 ойға кетеді. 5 ойдағымен 6. Сонда 640.584-тің өзі шығады екен. Келесі 240-қа 6590-ды көбейтеміз. Бұл жердегі 0-дерін есептемей, 24-ті 659-ға көбейтемін деп жаза береміз. Сонда 659-ды бірінші жазайық, оған 24-ті көбейтем. Соңынан кейін 2-0-ді тіркеп қоя саламыз. 9-ға 4-ті көбейтем, 36.
3 ойда. 5-ке 4-ті көбейтем 20 ойдағымен 23, 2 ойда. 6-ға 4-ті көбейтемін 24. Енді 9-ға 2-ні көбейтем 18, 1 ойда. 5-ке 2-ні көбейтем 10 ойдағымен 11, 1 ойда. 6-ға 2-ні көбейтем 12 ойдағымен 13 болады. Енді оларды қосамыз. 6-ның өзі түседі. 11 болады да 1 ойға кетеді. 4-ке 1-ді қосамын 5, ойдағымен 6 болады. Және 3-ке 2-ні қосамын 5 болады, және де 1-дің өзі түседі. Сонда 15616, және 2-0-ді тіркейміз, сонда 1.561.600 шығады екен. Енді тексереміз. Ол үшін 6590-ға да бөлсек болады, немесе 240-ға да бөлсек болады. Енді 1.561.600-ді бөлеміз 6590-ға. Бұл жерде 1-1-0-ін алып тасасақ болады, қысқарып кетеді. Сонда мен на жерде 1561-ден қайырамын, 2-ден беремін. 659-ді 2-ге көбейтсем, 1318 болады. Оны азайтамын. Азайтатын болсам, 263 қалады да 6-ны түсірем. Сонда 2636, 4-ден берем. 659-ді 4-ге көбейтемін, 2636 шығады. Екеуін азайтатын болсам, 0 қалады. Амынан артындағы 0-ді әкеліп, мынан артына тіркеп қоямын. Сонда 240, яғни бастапқа жауап шықты. Келесі 694902-ні 2301-ге бөлемін. 694902 бөлінген 2301. 6949-дан қайырамын да 3-тен беремін. 2301-ді 3-ке көбейтсем 6903 болады. Енді оны азайтамын. Азайтатын болсам 46 қалады, және 0-ді түсіремін. 460 ол жетпейді де 0-ді беремін. Және жоғардағы 2-ні түсіремін. 4602 болу үшін 2-ден беремін. Сонда 4602 болады. Бұл екеуін азайтамын, сонда 0 қалады. Есептің жауабы 302. Енді көбейтіп тексерем. 2301-ге көбейтемін 302-ні. 1-ге 2-ні көбейтем 2, 0-ге 2-ні көбейтемін 0, 3-ге 2-ні көбейтемін 6, 2-ге 2-ні көбейтемін 4. 0-ге көбейтем сол 0-дердің өзі шығады. Енді 3-ке көбейтем 1-ге 3-ті көбейтемін 3, 0-ге 3-ті көбейтемін 0, 3-ке 3-ті көбейтемін 9, 2-ге 3-ті көбейтемін 6. Олардың барлығын қосатын болсам 2, 0, 9, 4, 9, 6 болады. Сонда бастапқы 694902 шықты. Келесі 1.556.451-ді 6.201-ге бөлеміз. 1.556.451-ді бөлемін 6.201-ге. Бұл жерде 15.564-ден қайырамын да 2-ден беремін. Сонда 12.402 болады. Енді оны азайтамын. Сонда 3162 қалады. Жоғарыдағы 5-ті түсірем. Сол үшін 5-тен берем. Сонда 31005 болады. 31625-тен оны азайтамын. 620 қалады да жоғарыдағы 1-ді түсірем. 1-ден беремін. 6201-дің өзі шығады. Азайтатын болсам 0. Сонда есептің жауабы 251 болады. Енді тексереміз. 6201-ге көбейтемін 251-ді. 1-ге 1-ді көбейтемін 1, наерде 0, 2, 6. Енді 5-ке көбейтем 1-ге 5-ті көбейтемін 5, 0-ке 5-ті көбейтем 0, 2-ке 5-ті көбейтем 10, 1 ойда. 6-ға 5-ті көбейтем 30, ойдағымен 31. 1-ді 2-ге көбейтемін 2, 0-ді 2-ге көбейтемін 0, 2-ні 2-ге көбейтемін 4, 6-ні 2-ге көбейтемін 12. Енді оларды қосамыз. 1-дің өзі түседі 5 болады. 4, 6, 5, 5 және 1. Сонда бастапқы 1.556.451 шықты.
Келесі 6-шы есеп есепті шығар. Мамыр айында картоптың 1 килограммы 200 теңге болды. Маусым айында оның бағасы 30%-ға төмендеді. Мамыр мен маусым айларындағы баға бойынша 3 килограмм картоптың құнында қандай айырмашылық бар? Есептің шартын жазық. Мамыр айында 200 теңгеден, ал маусым айында оған қарағанда 30% төмендеді. Мамыр айында 3 килограмм қанша теңге болады, маусым айында 3 килограмм қанша теңге болады. Екеуінің айырмашылығын табу керекпіз. Бірінші, ең алдымен мамырдағы 3 килограммның құнын анықтайық. Сонда 1 килограммы 200 теңгеден болса, 200 теңгені 3 килограммға көбейтемін. Сонда 3 килограммы 600 теңге болады. Бұл мамыр айында. Мамыр деп қояйық. Енді төмендеген бағаны табайық. 30% табамыз, сонда 200-ді 100-ге бөлеміз де оны 30-ға көбейтеміз. Сонда 60 теңге арзандаған. Яғни бұл төмендеді. 30%-ға. Енді маусымдағы 1 килограммның құнын анықтау үшін осы 200 теңгеден 30%-ды алып тастау керек. Біз 30% 60 теңге болды. Сонда маусым айында картоптың бағасы 140 теңгеден болды. Бұл маусым айында. Енді маусым айындағы 3 килограммды есептейміз. Сонда 140 теңгеден 3 килограмм алатын болса, 420 теңге болады екен. Бұл маусымның 3 килограммы. Маусымда алған 3 килограмм. Ал мына жерде мамырда алған 3 килограмм. Енді айырмашылығын табу керек біз. 600 теңге бұл мамыр айы болса, маусым айында 420 теңге болды. Екеуін азайтатын болсам, айырмашылығы 180 теңге. Бұл айырмашылығы. Сонда есептің жауабы, мамыр мен маусым айларындағы баға бойынша картоптың құнында 180 теңге айырмашылық бар. Келесі 7-ші есеп алдыңғы тапсырмаға ұқсас есеп құрастыр. Бұрынғы баға 400 теңге, жаңа баға 5%-ға қымбаттады. Сонда жаңа бағаны табу керекпіз. Ол үшін бірінші 5%-ді анықтап алайық. 400-ді 100-ге бөлеміз де, 5-ге көбейтсек 5%-ы анықталады. Сонда 5%-ы тең 20 теңге болады. Бұл 5%-ы. Енді оның қымбаттағанын білдіру үшін 400 теңгеге қосамыз 20 теңгені. Сонда бұл 420 теңге. Яғни қымбаттаған жаңа баға. Жаңа баға. Есептің жауабы картоптың жаңа бағасы 420 теңге. Келесі 8-ші есеп есепті шығар. Тәжірибе учаскісіндегі тік төрт бұрыш пішінді жердің учаскісінің бірінің ұзындығы 36 метр, ал ені 20 метр. Егер оның ұзындығы бірінші жер учаскісінің ұзындығынан 6 метр кем болса, онда ауданы дәл осында екінші жер учаскісінің ені қанша болады? Екі жер учаскісі бар екен. Оның біреуінің ұзындығы 36 метр болады, ал ені 20 метр екен. Сонда мына жері 20 болса, мына жері 36 метр болып тұр. Дәл осындай аудандағы тағы бір жер учаскісі бар екен. Бірақ оның ұзындығы 30, сонда осындай жерге келеді. Соның ені енді сәл үлкейеді осыған қарағанда. Себебі аудандары бір болып тұр. Аудандары бір болса, оның ені тағы да ұзарады деген мағына. Сонда оның ұзындығы 30 болса, мына жердегі енін табу керек. Ол үшін бірінші сыны тауып аламыз. Сыны табу үшін мына жердегі бірінші жер телімінің, яғни жер учаскісінің ауданын табамыз. Аға көбейтемін В-ны, 36-ға көбейтемін 20-ны. Сонда ауданы
720 метр квадрат болады. Енді екінші жер телімінің ұзындығын анықтаймыз. Мына жерде А1 мен В1. Енді біз А2-ні табамыз. А2-ні табу үшін 36 метрден жаңағы 6 метрді кем дегені үшін алып тастаймыз. Сонда А2 бізде 30 метр болып тұр. Енді осыған байланысты В2-ні тауып алсақ болады. В2-ні табудың формуласы сыны бөлемін А2-ге. Себебі С екеуінде де бірдей. 720 метр квадратты 30 метр квадратқа бөле саламын. Сонда 24 метр бұл ені болып шығады. Сонда екінші жер телімінің ені 24 метр екен. Келесі 9-шы есеп, арман құрастырған есепті шығар. Сейфті 1, 2 және 8 цифрларының көмегімен ашуға болады. Код 800-ден үлкен жұпсан. Осы кодты ата. 1, 2 және 8 деген цифрлар берілген. Мен 1-ден бастайтын болсам, 100-ден басталатын сан шығады. 2-ден бастайтын болсам, 200 деп басталады. Ал маған 800-ден үлкен сан керек. Олай болса, 821 деп жазсам болмайды. Себебі ол тақсан боп қалады. 812 деп жазамын. Бұл бізе жұпсан. Әрі бұл 800-ден үлкен. Сонда 812 мен 800-ді салыстырамын. 812 үлкен болады. Келесі 10-шы есеп, есепте тауарлар берілген, оларға 3%-тық жеңілдік болады. Сол кезде олардың жаңа бағасы қандай болады? Теледидардың негізгі бағасы 96 000 теңге. Оның 3%-ын табу керек. 100-ге бөліп 3-ге көбейтсем 2880 теңге шығады. Бұл 3%. 2880 теңге. Енді жаңа бағасын табу керек. Негізгі бағасынан 3%-ық жеңілдіктің бағасын алып тастаймыз. Сонда 93120 теңге болады. Бұл жаңа баға екен. 93120 теңге. Енді тоңазытқыштың негізгі бағасы 123000 теңге. Оның 3%-ы 3690 теңге болады. Жаңа бағасын табу үшін 123000 теңгеден 3690 теңгені алып тастаймыз. Сонда 119310 теңге болады. 119310 теңге. Міне, құрметті достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Менің сабағым ұнаса және де келесі сабақтарды көру үшін каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.